саламатсыздар. Сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушысы Абдиллина Гүлбану Ахметжановна. Пәннің атауы сурет және кескіндеме. Тақырыбымызды ары қарай жалғастырамыз. Өткен сабақтарда біз геометриялық фигурадан бастадық және адамның толық фигурасын қалай салу керек екенін көрсеттік. Енді ары қарай біз кескіндеме пәніне тоқталамыз. Бұл тақырыпта біз түс және шеңбер туралы түсінік. Мақсаты кескіндеменің техникасында жүйелендірілген бейнелеу мадақтамасының негізін, тәжірибелік жұмыстың қарапайым машықтарын алу, кескіндемедегі перспективті бейнелеудің дәстүрлі жүйесімен, бейнелеу өнерінің академиялық мектебінің негізіндегі аналитикалық әдісімен алдына қойылған мақсатқа жету, яғни бейнелеу мадақтамасы негіздерін меңгеруге арналған. Кіріспе, бірінші кескіндеме өнер түрлері, екінші түс шеңбері туралы түсінігі, үшінші түстердің бір-бірімен үйлесімділігі, төртінші өзін-өзі тексеру сұрақтар болады, бесінші қолданылған әдебиеттер. Кескіндеме бейнелеу өнерінің ең көп тараған түрі, кескіндеме әртүрлі бояулар арқылы қоршаған ортаның өмір шындығын әсем әрі жарқын етіп бейнелейді. Бұл өнер түріне қатты, қағазды, ағашты, әйнекті, металды, тіпті қабырғаның да қолдануға болады. Кескіндеме бейнелеу өнерінің негізгі түріне жатады. Кескіндеме көрерменнің ойы мен сезімін жағымды әсер ететін жазықтық бетінде бояу арқылы жасалатын көркем шығарма. Көптеген кескіндеме шығармалары тарихи құжаттық хабарлауға негізделген. Кескіндеме өнерінің тарихы, тұрмыстық, соғыс тақырыбы, жануарларды бейнелеу, анималистік, адам келбетін бейнелеу, портрет, және табиғатты бейнелеу, пейзаж жанрлары бар. Қолданылатын орнына, орындалу түрлеріне қарай кескіндеме монументтік, сәндік, қондырғы, декорация, миниатюра болып бөлінеді. Сонымен қатар диорамалық, панорамалық кескіндеме түрлері бар. Кескіндеме өзінің орындалу техникасына, әдіс тәсілдеріне байланысты майлы бояу, фрески, құрғақ, темпера, желім, балауыз және шымылтыр эмаль кескіндемесі болып бірнеше топқа бөлінеді. Кескіндеме пәні тәжірибелік дәрістер студенттерге қабылдау принциптерін және үш шамалық бейне түс түрінің шын амалдары мен көріністерін түсінуге мүмкіндік береді. Ал түсті палитраны және түсті көріністі зерттеуде көркемдік бейнелі ойдың дамуын мақсатын алға қояды. Кескіндемедегі көріністік бейненің дәстүрлі жүйесімен бейнелеу мадақтамасының негізін меңгеру мақсатына қол жеткізу, амалдары ретінде бейнелеу өнерінің академиялық мектебінің негізіндегі жұмыстың аналитикалық әдістермен таныстыруды қарастырады. Түс шеңбері туралы түсінік. Біз көретін түстердің әрдайым өзгерісте болуына күн мезгілі, ауа райы құбылыстары да әсер етеді. Кешке қарай күн сәулесі ауа қабатының тығыз бөлігін көлденең қия отырып қиғаш түседі. Себебі жерден көтерілген бұл ауаны қоюландыра түседі де, күн батарда сары және қызғылт реңктерін ен пайда болады. Суретші шығармасын анықтап қарасаңдар, осы кезде қызғылт сары жылы түстермен бар әлем жаңғырады. Ал көлеңкелер мұндай кезде басқа реңктерге, яғни салқындау, суықтау түске енеді. Қашықтап қарағанда әр түрлі түстер әр түрлі күйде өзгеретіні аңғаруға болады. Бұл әдетте бұйымдарға жергілікті түстердің өзгеруін бақылау,
кезінде кездеседі. Егер күн біздің артқы жағымызда немесе үстімізде жоғары тұрған болса, алыстағы қара түстер бізге ағарып көрінеді. Түстер жайлы ғалымның суретшіге берері көп. Түрлі түстер ерекшелігін жақсы білу үшін оны кескіндемеде, сәндік өнерде пайдаланып, суреттер салу қажет. Түстер түрлі түстерінгтердің пайда болуын ежелгі Грецияның оқымысты ғалымы Аристотель зерделеп түсінуге әрекет еткен. Жарық жоқ жерде біз ешқандай түсті көре алмаймыз. Күн сәулесінде түстердің барлық толқынның құрамы бар. Ақ түстер көп қырлы шыны призма арқылы өтіп, құрамды бөліктерге жіктеледі. Бұл спектр деп аталады. Спектр түстері белгілі бір жүйемен орналасады. Бұл түстерді шеңбер ішінде осы ретпен орналастырып шықса, қызыл түспен күлгін түстер бір-біріне жымдасып қапсады. Бұл түстік шеңбер болып табылады. Қызыл түстің ортасында диаметр сызығын қарама-қарсы жатқан түске, яғни жасыл түске өткізе, шеңбер ішіндегі қызыл түстің қарама-қарсына жасыл түске келіп түскен ол оптикалық араласу кезінде олар ақ түске айналады. Мұндай түстер қосымша түстер деп аталады. Диаметр сызығын көк және күлгін түстер арқылы өткізе отырып, олардың қосымша түстерін табуға болады. Сары түстің қосымша түсі күлгін түс. Көк түстің қосымшасы қызыл-сары немесе керісінше. Күлгін түске сары, қызыл-сары түске көк түстер қосымша түс бола алады. Мына суретте көріп отырғандай, бірінші суретте спектр түстері. Бұл жерде сары түстің түрлерін көрсетілген. Бұл жерде жылы түстер және суық түстер болып бөлінеді. Сары түс, сары сарғылт түс, сарғылт түс, қызыл сарғылт түс, одан кейін қызыл түс, қызыл күлгін түс, күлгін түс, көк күлгін, көк, көк жасыл, жасыл, сары жасыл болып бөлінеді міне. Және ортасында жаңағы осы спектралық арқылы, үшбұрыш арқылы түстердің бір-бірімен қиылысуын, бір-бірімен келісуін көрсетілген. Арғарай, барлық түстер негізгі және негізгі емес болып бөлінеді. Түс теориясында көрнекілік түсіндірменің көптеген заңдылықтары үшін барлық түстер шеңбері, спектралды шеңбері бойынша орналасады. Түсті шеңбер екі бөлімнен тұрады. Жылы, қызыл және қызғылт сары, сары жасыл түстер және суық көгілдір, жасыл көгілдір, көк күлгін түстер. Қойыланған хроматикалық түстің сәулелігі бойынша оған тең ахроматикалық түстер айырмашылық дәрежесі болып табылады. Күндізгі сәуледегі жылы түстер үлгері шығарылып, суық түстер үлгері қайтып қолданылады. Қосымша түстерді палитра бетінде араластыру арқылы сұр түсті шығаруға болады. Табиғатта түстердің бір-бірімен әртүрлі қосындысын көруге болады. Бірақ әртүрлі қосымша түстер әр кезде түстің ашықтығын, әртүрлі бояу қанықтығын ерекше етіп көрсетеді. Натураға қарап бояулармен жұмыс жасағанда бұйым түсін мұқият бақылап алған жөн. Салынған суретте түс реңктерін барынша беруге әсіресе олардың бір-бірімен жарасымдылығына назар аудару керек. Бұлай жасау салынған бейнеге үндестік пен айқындық береді. Сәндік сурет салуда бояулардың бір-бірімен сәйкес келуін таңдай отырып, табиғатқа ондағы қосымша түстер мен реңктерге жүгінген жөн. Барлық түстер екі категорияға бөлінеді. Ахроматикалық және хроматикалық. Біріншісі түссіз сәулелігі бойынша бір-бірінен айырылады. Екіншісі түсті болады. Негізгі түстер қызыл, сары, көк.
негізгі түстер өзара іс-әрекетінде қосымша түстер береді. Жасыл, қоңыр, күлгін, қызғылт, сары. Жылы түстер қызыл, қызғылт, сары. Ал суық түстер көк, көгілдір. Сәулелігі бойынша түстің өзгеруі ахроматикалық контраст, ал түстің белгісі бойынша өзгеруі хроматикалық контраст деп аталады. Шығармашылық жұмыстың аса маңызды емес мағынасында инвентар бар. Бояу шаққыш оның сапасына істің сәтті болуы бағынады. Оны ұқыпты таңдау қажет. Тиін, барсуқ, бояу жаққышы бірден 14-ке дейінгі әртүрлі нөмірлері бар, серпінді болуы қажет. Бояу жаққыштың нобайлары әртүрлі көз мөлшермен орындалады. Шындық өмірдің немесе адамның әртүрлі қозғалысының заттары бейнеленеді. Жұмыс акварель және бояу жаққышпен орындалады. Мына суретте көріп отырғандай, ахроматикалық, хроматикалық, контрасты түстер, күрделі түстер, негізгі түстер. Ахроматикалық түстерге ақ, сұр, қара түстер жатады. Егер де контрасты түстер көрсетулеріңіз керек болса, жылы және суық түстен көрсетуге болады. Күрделі түстер, үшіншісі, төртіншісі негізгі түстер, бұл сары, көк, қызыл. Мана ахроматикалық түстер және қосымша түстер көрсетіліп тұр суретте. Палитраның екі мағынасы бар. Біріншісіне суретшінің шығармашылық диапазонының түсінігі, колоритте туындыдағы бояуларға бай кіреді. Ал екіншісіне бояуды араластыратын төрт бұрышты жұқа тақтайша. Яғни заттың түсінігі жатады. Бояуды араластыру, түстерді араластырудың үш заңын білуді қажет ететін негізгі кезеңдерден құралады. Бірінші, заң кез келген түс шеңберінің аса маңыздысы болып табылатын. Араластыру кезінде ахроматикалық түс беретін қарама-қарсы орналасқан түстердің түс шеңберге қатысты қатынасын білдіреді. Екіншісі, заң түсті шеңбер бойынша бір-біріне жақын орналасқан түстердің араласуы жаңа түстердің түйсігін беретінін айтады. Үшіншісі, үшінші заң бұл біркелкі түстер біркелкі аралас береді. Қоюланғаны бойынша әркелкі. Түстердің бір-бірімен үйлесімділігі. Бұны біз колорит деп атаймыз. Бұл түс, рең, бояу деген мағынаны білдіреді. Бейнелеу өнеріндегі алуан түстердің арақатынас жүйесі өмір көріністерін, бояулардың үйлесімділігі арқылы эстетикалық тұрғыдан пайымдау. Колорит шындықты көркемдік тұрғыдан тануда үлкен рөл атқарады. Ол шығарма мазмұнына, өзіндік шеберлігіне, дәуіріне, стиліне тікелей байланысты. Колорит айқын, өзгермейтін түстердің үйлесімімен тұруы мүмкін. Бояу түрінің басым не кем қолдануына байланысты. Колорит жарқын, күңгірт, салқын, көк пен жасыл түс басым болғанда. Немесе жылы, шырайлы, қызыл мен жасыл түс көбірек қолданғанда салмақты шиеленісті болып келеді. Бояулардың бір-бірімен үйлесімділігі, бұл бояулар үйлесімі кереғар түсіп көзге ұрып тұруда мүмкін. Ондай жұмыстарды жақыннан қараған адамға бояу түстері бір-бірімен қосылмайтындай баттиып бадырайып көрінеді. Ал біртіндеп алыстаған сайын ашық бояу реңдері жымдасып ғажайып бір өңге енеді. Мына суретте көріп отырғандай түстердің үйлесімділігі, түстердің колориті. Мысалы, көк
түсті біз бірнеше түрде көруіміз мүмкін. Жақынырақ перспективада көретін болсақ, анық болып көрінеді, алыстаған сайын бұл бұлыңғырлап көрінеді. Сондықтан өткен сабақтарда қайталап өттім. Плановость, бірінші план, екінші план, үшінші план демекші, сол анық көрінетін түстер және бұлыңғыр көрінетін түстерді біз сиықтағанда атап өттік. Арғарай, егер көктемде табиғаттағы алуан түрлі өсімдіктерге зер сала қарасақ, жаңа өмір басталып, тіршілік атаулының бәрі оянып, кезде бүршік атқан бұдыр пішіндердің ашықта таза түстер реңктерін көре аламыз. Жасыл түстерден көк немесе сарғыш реңдері, ал жеміс ағаштарынан сарғыш, қызыл, күлгін, сары бүршіктерді аңғарамыз. Әлем оянды. Таяуда жеміс ағаштарында гүлдеп болғаннан кейін жұмыр жемістер пайда бола бастайды. Жерде иректелген өсімдіктердің өткір сабақтарының ұштарымен бірге ұрықтар өсіп жетіледі. Жаз айы көптеген әртүрлі пішіндердің молдығымен ерекшеленеді. Түстер қанығырақ, толығырақ көрініске ене бастайды. Ашық жасыл жапырақтар түсте қоюлана түседі. Әртүрлі көк жасыл түстер жиынтығы жалпы жасыл болып көрінгенмен зер сала қарағанда олай емес. Күзде табиғат түгелмен өзгеріске енеді. Жазғы желмен бірге шайқалған көк шөптер суық түсімен көптеген құбылмалы түстерге енеді. Сары жасыл түстен сары қызғылтқа, қызыл сары түстен күлгін түске дейін құбылады. Сыртқы дүние әлемі табиғатқа осылай әсер етеді. Бұл жағдай табиғатқа да осылай әсер етеді. Табиғат құбылысы барша адамға түсінікті, себебі адам да табиғаттың бір бөлшегі. Табиғатты бақылау арқылы бұйым пішіндерін қадағалау мүмкіншілігі әр қайсымызда қол жетерлік әрекет. Түстер жайлы ғылымның суретшіге берері көп. Түрлі түстер ерекшелігін жақсы білу үшін оны кескіндемеде, сәндік өнерде пайдаланып, суреттер салу қажет. Түстер мен түрлі түсті реңктердің пайда болуын ежелгі Грецияның оқымыстық ғалымы Аристотель зерделеп, түсінуге әрекет еткен. Жарық жоқ жерде біз ешқашан түсті көре алмаймыз. Күн сәулесінде түстердің барлық толқын құрамы бар. Ақ түстер көп қырлы шыны призма арқылы өтіп, құрамды бөліктерге жайылады. Табиғатта түстердің бір-бірімен әртүрлі қосындысын көруге болады. Бірақ әртүрлі қосымша түстер әр кезде түстің ашықтығын, әртүрлі бояу қанықтығын ерекше етіп көрсетеді. Натураға қарап бояулармен жұмыс жасағанда бұйым түсін мұқият бақылап алған жөн. Салынған суретте түс реңктерін барынша беруге, әсіресе олардың бір-бірімен жарасымдылығына назар аудару қажет. Бұлай жасау салынған бейнеге үндестік пен айқындық береді. Сәндік сурет салу бояуларын бір-бірімен сәйкес келуін таңдай отырып, табиғатқа, ондағы қосымша түстер мен реңктерге жүгінген жөн. Жалпы түстер негізгі үш түске бөлінеді. Олар қызыл, сары, көк, ал қалғандардың түстердің барлығы осы түстердің қоспасы. Бояулардың бір-бірімен палитраға араластырады. Палитра бояуларды араластыруға арналған тақтайша, мысалы, қызыл түс пен сары түсті араластырғанда қоңырқай сары түс шығады. Көк пен қызыл түсті араласқанда күлгін түс пайда болады. Ал сары мен және көк түстерді араластыру арқылы біз жасыл түс алынады.
Бұл түстер құрама түстер деп аталады. Осы қоспа түстерден пайда болған түстерді жылы түстер, суық түстер деп бөлеміз. Жылы түстерге қызыл, сары, сарғыш жатады, суық түстерге көк, көгілдір, күлгін жатады. Жалпы бояу түстерін екі топқа бөлеміз. Түсті бояулар, түссіз бояулар деп. Және түсті бояулар қызыл, сары, сары, көк, жасыл, түссіз бояулар қара, ақ, сұр. Жаңа қайталап өттім мен, ахроматикалық түстер деп атаймыз. Түссіз бояуларды бұл қара, ақ, сұр түстер. Ал жылы түстер мен суық түстердің бір-бірімен үйлесімді болып келуі заттың өңін, пішінін, көлемін кеңістікте көрсетуге ықпалын тигізеді. Бояу түсінің жарасымды болып қалу келуі живопистің басты құралы болып табылады. Қазақтың декоративтік шығармашылығында көгілдір түс аспанның символы, жасыл түс өсімдіктердің өмірдің белгісі. Ақ түс тазалықтың, құдіреттің, аспан күштерінің, бейбітшіліктің символы. Ал сары түс кең даланы, даналықты білдіреді. Қызыл түс махаббаттың, сұлулықтың, қуаныштың, байлықтың, жеңістің, жастықтың белгісі. Түстердің адам өміріне айтарлықтай ықпалы бар. Көгілдір жалғыздықты, қамығушылықты, депрессияны, білгірлікті, сенімділікті және берілгендікті білдіреді. Ең алғаш іс көрісулеріне көрісулеріне барғанда көк киім киіп барған дұрыс дейді мамандар. Көк киім сіздің шешім қабылдауда батыл, жанкешті, тәуекелшіл екендігіңізді айғақтайтын көрінеді. Көгілдір рең көп қолданылатын кең таралған реңдердің бірі. Алайда солай екен деп оны кез келген жерге жапсыра бермеген жөн дейді. Әсіресе ас бөлмесіне жолатпау керек. Өйткені көгілдір түс тамаққа деген тәбетті жоғалтады екен. Төрт түрлі тәттілерді де ішінде көгілдір түс араластыруға болмайды. Өйткені көгілдір түсті көрген кезде адам санасында көрген бұзылған тағамдар елес береді де, ол дереу әлгі тағамға деген тәбетті жойылады. Егер көгілдір адамды тыныштандыратын бір рең, өзін-өзі өлімге қиюшылықты азайтатындықтан батыста көпірлердің кенарын көгілдір түске бояйды екен. Жүйке жүйелері үшін пайдалы делінеді. Сондықтан жатын бөлмені көгілдір түспен жасақтау ақылды шешімдердің бірі көрінеді. Алайда көгілдірдің тым қою реңкін қолданбаған жөн. Өйткені ол суықтықты, қараңғылықты сипаттайтын болғандықтан ұйқыға кетерде кері әсерін тигізеді. Көгілдір түсті бөлмеде еңбек ету нәтижелі көрінеді. Аталмыш реңді бөлмеде сынақ тапсырған студенттер жоғарғы нәтижелер көрсетсе, штангы көтеретіндер өз мүмкіндігінен біршама ауыр салмақты көтере біледі екен. Көгілдір реңмен жазылған жазуларда есте жақсы сақталады екен. Қызыл түс ыстық, қан, құмарлық, ғашықтық, берілгендік, күш, қызу қандылық, агрессия секілді ұғымдарды сипаттайды. Қан қысымын жоғарылатады және тыныс алуды жеделдетеді. Адамдарды жылдам шешім шығаруға, ынталандыруға ықпал ететін бір рең. Қызыл түс адамның назарына тез баурайтын рең. Дизайн және декорацияда көзге бірден түсетіндіктен қызыл реңді көп қолдансаңыз ұтылмайсыз. Қызыл түсті киім күш энергия беретін көрінеді. Қызыл бір жағынан үстемдік реңі біреуді жасыту үшін еңсесін түсіру үшін қолданылады. Қырмызы түсті бөлмелер адамның тынышын келтіреді. Шашыраңқы қырмызы реңді бөлмелер адамның уақытты айыра алмауын,
жол ашатын көрінеді. Сол себепті казино, бар, клубтар көп қолданылады. Және бір айта кетері тәбетті ашатын түс болғандықтан ресторандар да декорациясының көп бөлігін осы реңнен жасақтайтын көрінеді. Сары түс көзге аса зиянды. Сары түске боялған бөлмеде нәрестелер шылауын үндетсе, үлкендер тез ашуланғыш болады екен. Сонда яқы сары түс метаболизмді жылдамдатады. Сары рең әлсізде қолданылғанда жылылық және жарқыл, жалтылдау, яғни әсемдік береді. Күн көзі секілді жылынуды қалайсыз, бірақ қарауды қаламайсыз, көзіңізді шағылыстырады. Сары көп дінде жаратушының бар екенін сипаттайтын бір рең. Жасыл көпшілік ұғымында қарым-қатынасты білдіреді. Бірақ жалпыға ортақ таным бойынша табиғатты және жастықты бейнелейді. Көз үшін өте пайдалы. Сонымен қатар тыныштандырады, жүйке жүйелеріне жағымды әсер береді. Телевизорды эфирге шығардың алдында адамдарды толқымасы үшін жасыл бөлмеге кіргізіп күттіретін көрінеді. Аталған рең сондай ауруханаларда да емшілеушілердің сабырсыздан басы үшін көп қолданылады екен. Асқазан ауруларына пайдалы делінеді. Бір зерттеулерде жасыл қабырғалы алаңдарда адамдар асқазан аурумен шағымданбайтын көрінеді. Жасыл түрлі реңлері түрліше әсер береді екен. Қою жасыл суықтық, байлық, ерке шоралық, кертартпалықты сипаттаса, тартпалықты сипаттайды. Және де әртүрлі басқа да түстердің адам ағзасына, эмоциясына, психикасына белгіленеді. Сондықтан түстерді дұрыс таңдаған жөн. Сабақтың аяғында осы пайдаланған әдебиеттер тізімі. Бүгін біз түс шеңберін өттік, және адамның ағзасына қалай әсер етеді, сол туралы түстерді өттік. Біз енді кескіндеме сабағын ары қарай жалғастыру үшін біз жылы түстер және суық түстерді қайталап өттік. Мына суретте көріп отқандай спектр түстерде. Және ахроматикалық түстер, контрасты түстер, күрделі түстер, негізгі түстер, суретте көріп отырғандай, моноахроматикалық түстер және қосымша түстер. Колорит, бояулардың бір-бірімен үйлесімділігі, көк түстің өзінің бірнеше түстері болады. Суық, жылы түстері болады, бұлыңғыр көк болады. Мына жерде көріп отқандай түстердің үйлесімділігі. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Егер де ары қарай толықтырамыз десеңіздер, осы пайдаланған әдебиеттер тізімін қолдануларыңызға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау саламат болыңыздар.